Мемлекет басшысының Беларусь республикасына сапары әлі де жалғасуда. Қазір Нұрсұлтан Назарбаев Минскіде өтіп жатқан тәуелсіз мемлекеттер достастығы мемлекет басшыларының жиынына қатысып отыр. Қазір тілшіміз бізбен байланысқа шығып тұр. Бибігүл, кешегі жиында еуразиялық аймаққа қатысты көптеген мәселе қаралыпты. Бүгін президенттер нендей келісім жасасып жатыр? Рахмет, Ақмарал. ТМД елдері 2015 жылды ардагерлер жылы деп белгіледі. Екінші дүниежүзілік соғыстағы ерлігі үшін достастық елдері ардагерлерге осындай құрмет көрсетпек. Бүгін Минскте кездескен ұйымға мүше мемлекеттер басшылары осындай келісімге келіп отыр. ТМД кеңесінің Беларусь жерінде осымен 10-ші мәрте өтуі, алғашқысы 22 жыл бұрын достастық ұйымның іргетасы қалануымен есте қалған еді. Сонымен бүгін кеңеске қатысушылар ұзын ырғасы 17 мәселеге тоқталды. Әлгінде айтқан гуманитарлық әріптестік келісімдерінің ішінде келер жылды туризм жылы ретінде жариялау, сондай-ақ Алматы мен Ош қалаларын 2014 жылы достастықтың мәдени астаналары етіп белгілеу туралы келісімдер жасалды. Бибігүл, ТМД елдері қауіпсіздік саласында әріптестікке әзір екенін айтып еді. Бұл мәселелер бүгінгі жиында айтылды ма? Иә, Ақмарал, міне жаңа ғана президенттер ақпараттық технологиялар арқылы жасалатын қылмыстармен күрес, яғни кибер қылмыстарға қарсы әріптестік туралы құжатқа қол қойды. Және ұйымға мүше мемлекеттер сыбайлас жемқорлықпен күрес жөніндегі мемлекетаралық кеңес құру туралы келісім жасасты. Қысқасы, 11 ел коррупциямен күресте күш біріктірмек. Әуелде жиынға 11 елдің басшысы қатысады деп айтылып еді, бірақ бүгінгі кеңеске 9 президент қатысып отыр. Қырғызстан мен Түркменстан атынан өкілдер келді. Қазір шағын және кеңейтілген құрамдағы кездесулер аяқталуға жақын қалды. Одан соң президенттер журналистермен кездеседі және әдеткі салт бойынша мемлекет басшылары аллеяға ағаш отырғызуы тиіс. Әзірге мендегі ақпарат осы. Астана. Рахмет. Минскіден бізбен тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Бибігүл Ғаділбекқызы болды.